Балаларға базарлық. Бас Қазақстан облысының 200 оқушысы бүгіндері мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жаңа жылды құттықтауын алуда. Бүгін Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков облыстық мәнерлеп оқу байқауының жеңімпазы 4-ші сынып оқушысы Азат Нұрбекке президент сыйлығын табыстады. Әр баланың жаңа жылда ең ерекше сыйлық күтері анық. Батыс қазақстандық 200 бүлдіршінге биыл жаңа жылдық тартуды ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жолдады. Орал қаласының кішкентай тұрғыны Азат Нұрбекке мемлекет басшысының мерекелік құттықтауы мен сәлемдемесін Орал қаласының әкімі Абат Шыныбеков әкеліп табыстады. Құрметті жас дос Азат, сені жаңа жыл мерекесімен құттықтаймын. Бұл мейрам өзіңе естен кетпес ерекше қуаныш әкелсін. Сенің болашағың жарқын, өткені тәуелсіз Қазақстанның перзентісің. Саған зор денсаулық, толағай табыс тілеймін. Сабағыңды жақсы оқып, әрдайым көздеген мақсатыңа жет. Достарың көп болсын, ән саған армандарың орындала берсін. Құрметпен Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев. Құтты болсын. Бұл көпбалалы отбасы үшін нағыз естен кетпес мерекелік сыйлық болды. 4-ші сыныпта оқитын Азат Нұрбек облыстық мәнерлеп оқу байқауының жеңімпазы, ұлтжанды ұл аталымының иегері, оқу озаты және өте белсенді оқушы. Бүгінгі күні сыйлық алғаныма өте қуаныштымын. Мен болашақта ел үшін еңбек ететін азамат болғым келеді. Жалпы ел президентінің сыйлықтарын біздің облыста 9 бен 13 жас аралығындағы 200 оқушы алады. Бұл үздіктер дарынды балалар, сондай-ақ аз қамтылған және көпбалалы отбасылардың балалары. Президент шыршасы аясындағы сыйлықта мемлекет басшысының құттықтауымен планшет, роутер, 6 айға тегін интернет пен ойыншықтар, кітаптар және тәттілер табысталады. Биылғы жылы жалпы облыс бойынша Қазақстан Республикасы президентінің атынан балаларға арналған құттықтау ұйымдастырылуда. Бұл шараға облыс көлемінде 9 бен 13 жас аралығындағы даму мүмкіндігі шектеулі аз қамтылған және көпбалалы отбасылардан шыққан оқу озаттарынан 200 бала қамтылуда. Сонымен қатар сыйлықтардың ішінде әр балаға Қазақстан Республикасы президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың атынан құттықтау ашық хаты және кітап сыйлыққа таратылатын болады. Ел президенті жолдаған жаңа жылдық сыйлықтар аудандардағы оқушыларға үйді-үйлеріне жеткізіліп берілмек. Динар Жұмабекқызы, Алмас Адиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.